Алматы облысы Балқаш ауданындағы 2000-ден аса оқушы интернет байланысының нашарлығынан телеарна арқылы оқып жатыр. 500-ден аса бала қалыпты жағдайда білім алуда. Мәселен, аудандағы елді мекендердің басым көпшілігінде жас өспірімдер мұғалімдермен WhatsApp желісі арқылы байланысса, Қарой және Көктал ауылдарында ғаламторға қосылу мүлдем мүмкін емес. Сондықтан оқытушылар балалардың телефон нөміріне қоңырау шалып тапсырма береді. Күрделі тақырыптарды да оқушылар осылайша орындайды. Тіпті телефон байланысының өзі де жиі үзіледі екен. Телевизордан жарты сағатты оқимыз, сол жарты сағатта телефонымызға түсірмесек тағы, оны саралаймыз қайтадан сабағымызды. Одан апайлар сабақ береді қосымша. Оны жазып оқимыз. Интернет болса, өзіміз әрі қарай қарап, интернетке кіріп, бүткіл сабақтарымызды орындайтын едік. Енді мүлдем интернет жоқ, ауыл жоқ деп айта алмаймыз. Барлығында интернет бар, бірақ интернеттің жылдамдығы кішкене төмендеу есептеледі. Енді интернеттің жылдамдығын жоғарыға көтереміз деген жоспар бар. Қазір Ақкөл ауылына дейін, одан кейін Бала Топар ауылына дейін оптика волокон тартылып жатыр. Ал енді биыл осы 2020-ның желтоқсанның аяғына дейін барлық жаққа интернет қосып береміз деген телекомның жоспарында тұр. Енді интернеттің жылдамдығы бәріне 4 мегабайт бізде, соны 100 мегабайтқа дейін көтеретін жоспарымызда тұр.